Қазақстан Республикасы бокс федерациясының ширек финалдық кездесулеріне Нұр-Сұлтан, Алматы қалалары және Ақмола, Жамбыл облыстарының құрама командалары келді. Салтанатты ашылу рәсімі жақсы ауыл өнерпаздарының ән биімен өріліп, спортшылардың бойын сергітті. Талғат Шайкен 75 келі салмақта Қазақстан боксына жаңадан келіп қосылған талантты спортшылардың бірі. Ол соңғы жылдары бірнеше халықаралық жарыстарда да жеңіске жетті. Талғат әрбір жарыс сайын өзінің шеберлігін шыңдап келе жатқан боксшы деп ауыз толтырып айтуға болады. Бойы қиын болды. Омен қазір Қазақстан жалғыз спартакиадасын кездескен. Бүгін екі рет жеңдім ол баланы. Екінші 5-0 есебімен. Енді алда Алматы немесе Тараз бен істеймін. Ағайлар қайсымен қояды, сол жақпен істей бастаймын. Өзім ағайлар қандай техникада сонымен жұмыс істеймін. Жарыстың екінші күні Азия чемпионы Теміртас Жүсіпов 52 келі салмақта тұңғыш рет шаршы алаңға шықты. Ол өзінің нағыз спорттық бабында екенін көрсете білді. Спорт шебері Сұлтан Мүсеніптің де мерейі үстем болды. Боксшылар бәсекесін тамашалаған облыс әкімі Ермек Маржықпаев жерлестеріміздің өнеріне тәнті болды. Сайыстардың үзіліс кезінде биылғы жылы Кувейтте өткен жасөспірімдер арасындағы әлем чемпионатының жеңімпаздары мен жүлдегерлері Атбасар ауданының өрендері Батырхан Сейтенов, Виктор Литвинов, Павел Токаревқа бағалы сыйлықтар табыстады. Жартылай финалға Нұр-Сұлтан қаласының командасы жолдама алды. Қазақстан Республикасы бокс федерациясының кезекті кубогының финалдық ойындары 90 айында Елордада сарапқа салынады. Қалымбек Мұхамедчанов, Ермек Махметов, Алмас Сәдуақасов, арнайы көкші ақпарат спорт үшін Жақсы ауданының.